Мен әйел адамдарға таң қалам бар ғой, не деген адамдар Түннен бастайықшы, түнде кішкентай жыласа, түн ұйқысын төрт бөліп, сол кішкентайды жұбатып ұйықтатады. Таңға жуық үлкен бала шағаны сабаққа жібереді, бізді жұмысқа жібереді. Сонымен түске дейін қабыр жыбыр, үй жинайды, кір жуады, арасында намазын оқып алады. Сонымен түскі асы дайындайды, түсте бала шаға сабақтан келеді. Олардың түскі асын беріп, олармен бірге сабақ оқиды, мұғалім екі болады ғой. Сөйтіп кеш батады. Кешке қарай кешкі асы дайындап, бізді жұмыстан күтіп алады. Бітпейді, бітпейді. Исламда әйел адамның дәрежесі өте жоғары. Соны біле тұра әйелдер өздерін күйеулерінен бір саты төмен ұстайды ғой. Ал біз кейде шыны керек майда шүйде қисық мінездеріне сабыр етпей, өз міндетімізді дұрыс атқармай жатамыз. Әрине көпке топырақ шашпайын. Оларға бірақ нәрсе бізден внимание керек екен да. Семішке көпілу, семішке қымбат, ты мой махаббат деп қойсақ болды ғой, әйелдерге осы жетеді ғой. Сол үшін еркектер өз міндетімізді жақсылап орындасақ, әйелдер әрдайым өз міндеттерін жақсылап орындайды деп ойлаймын.